Хабарымыз жалғастырамыз. Алматылық отбасы сыртқы істер министрлігінен көмек сұрайды. Олар бір апта бұрын Дубайда көз жұмған қыздарының денесін елге жеткізе алмай отыр. Болжам бойынша Умида Сабирова өз-өзіне қол жұмсаған, бірақ туыстары бұған сенбейді. Өйткені 20 жастағы бойжеткеннің қазасына қатысты жұмбақ көп дейді. Марқұм Дубайдағы қонақ үйде жұмыс істеген екен. Қазір адам өліміне қатысты тергеуді жергілікті полиция жүргізіп жатыр. Бір аптадан бері қызын жоқтаған Михрия Сабирова азалы қаралы хабарды қызы Умидамен бірге жұмыс істеген отельдің қызметкерлері жеткізіпті. Содан бері өзін қойырға жер таппай жүр. Қызымның қайтқанына бүгін 7-ші күн. Біріккен араб әмірліктерінен оның денесін қайтарсыншы. Басқа ештеңе сұрамаймын, ешкімді айыптамаймыз. Ата жесінің жанына мұсылманша жерлегіміз келеді. Умида Сабирова былтыр тамызда Біріккен араб әмірліктеріне жұмысқа кеткен. Дубайдың қақ ортасындағы зәулім қонақ үйде хостес қызметіне орналасқан. Жалақысын үйіне жіберіп көмектесіпті. Ең басты мақсаты университетке түсу үшін ақша жинау еді. Әпкесі Манзураның айтуынша, соңғы кезде оның ізіне белгісіз біреулер түсіп аңдыған. Сіңлісінің жұмбақ өлімін сонымен байланыстырады. Умидаға соңғы кезде бірдеңе болған анық. Оны біреу қатты қорқытып аңдыған, сондықтан үйге қайтқысы келетінін айтты. Қазір бәрін суицидке сыра салып жатыр. Бізге өлімге қатысты шындық керек емес. Бауырымның денесін жүк таситын ұшақпен болса да қайтарсыншы. Не болса да олар өздерін ақтап шындықты жасыратыны анық. Биыл көктемде 20-ға толған Умида ағылшын және француз тілдерін жетік меңгерген. Мектеп жасынан бастап жеңіл атлетикамен айналысып, Алматы қаласының намысын қорғаған екен. Жастар арасында ел чемпионы деген атағы бар. Жеке бапкері Светлана мен соңғы рет 21 сәуірде сөйлесіпті. Өте еңбек қорғыз. Соңғы жарты жылдай менің қол астымда жаттықты. Барлық тапсырманы бұлжытпай орындайтын. Колледждегі оқу мен спортты қатар алып жүрді. Былтыр шілде айында Қазақстан кубогына қатысып, артынша Дубайға кететінін айтты. Болған жайтқа сене алар емеспін. Еліміздің сыртқы істер министрлігі Умида Сабированың өліміне қатысты істі бақылауға алғанын мәлімдеді. Тергеу жұмыстары 2-3 аптаға созылуы мүмкін. Ал марқұмның туыстары карантинге байланысты Дубайға ұша алмай отыр. Оған қоса мәйітті елге жеткізуге қыруар ақша қажет. Ондай соманы табысы аз отбасының қалтасы көтермейді. Әсем Қабылбек, Қайрат Зиябеков, КТК, Алматы.